Қалада қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Қала әкімінің орынбасары Мұрат Базарқұлов, қоғамдық кеңес мүшелері мен мәслихат депутаттары, кәсіпкерлер қатысқан жиында өзекті деген мәселелер қаралды. Кездесуде Мұрат Серікбайұлы қаланың әлеуметтік-экономикалық даму бағытында Түркістан қаласы әкімінің өткен жылы атқарған жұмыстар жөнінде баяндады. Алда жасалатын жұмыс жоспарымен бөлісті. Қоғамдық кеңес мүшелерін алаңдатқан мәселелердің бірі қалада спорт саласының дамуы болды. Бұл салада бірқатар кемшіліктер бар екендігі мәслихат депутаттары тарапынан айтылып, мәселе ретінде көтерілді. Мына спорт денесі халықаралық стандартқа сәйкес келмейді. Біз Шымкенттен тасимыз. Үстіне қоятын сеткісін Жетісайдан тасимыз. Бұл күлкілі, сұмдық, ұят нәрсе. Айтыватқан нәрсем бұл мыңнан бір нәрсесі. Кемшілікті. Осындай нәрселерді мына қолға алып уақыт келген жоқ. Тем более облыстан қолдап қаржы бөлініп отыр. Не дейсіз соны? Өздеріңіз байқағандай, айтуларынша спорт кешендері халықаралық талаптарға сай емес, жылу жүйелерінде де кемшіліктер бар. Дегенмен сауал жолдаушылар бұл мәселе сырғытпа жауап ретінде қалып кете ме деп алаңдаулы. Мәслихат депутатының не айтасыз деген сауалына әкім орынбасары бұл мәселенің хабардар екендігін айтып, бұл бағытта биыл бірнеше спорт кешендерін жөндеуден өткізу жоспарланып отырғандығын жеткізді. Мынау 1-2 спорт кешенін кезең-кезеңмен жаңағыдай осы жылыту жүйесін, оның ішінде жаңағы циркуляциясын қолға алсақ, өзіңізбен ақылдассақ осы мәселені. Мына орталық стадионға оған да биыл бізде мынау жобалық сметалық құжаттама әзірленді, оны да биыл басталады. Біз осыны да қазір жоспарлап отырмыз. Бұрындары волейбол спорт түрінен команда жасақталып, олардың жеткен жетістіктері де ауыз толтырып айтарлықтай еді. Тіпті республикалық жарыстарда қала намысын қорғап, алғашқы үштіктен көрініп жүрген. Сондықтан қала жастарын осы мәселеге тартсақ, олардың бос уақытын тиімді пайдалану үшін қосымша үйірмелер жүрсе деген ұсыныс айтып, пікірлерін ортаға салғандар да табылды. Бұл бағытта қалада Яссы және 13-ші аймақ деген 2-1 футбол клубы құрылыпты. Алдағы уақытта ойыншыларды іріктеп, қаланың намысын қорғайтын бір команда құрылмақ. Оның барлығы осы біздегі түпкілікті мақсат, енді ол сол мәселелердің барлығын қажет деп тапқанымыз. Біздің осы жастарымыздың, особенно осы мектеп жасындағы оқушыларын осы уақыттан тиімді пайдаланып, екі жаңағыдай спорт клубын құрғанбыз. Осы жерде Мұқан ағамыз, Алтекең, осы кісілер жаңағыдай әрқайсысы бір спорт клубына жаңағы жетекшілік жасайтын болды. Енді сол бағыттағы жұмысты да біз енді мына күншығысымен осы наурыз айынан бастап жандандыруды енді өткенмен оныта енді мынау алдағы жұмысын жоспарын өздеріңізбен тағы да бір пысықтайтын боламыз алдағы күндері. Бірақ осы уақыттағы жұмыстарды нұқтап қолға алуымыз қажет. Қала мектептерінде әжетханаларда сын көтермейді. Тіпті типтік деп саналатын жеті білім ордасында бұл мәселе бар. Бейнебақылау камераларын орнатуға, канализация жүйесі мен насостарды жаңартуда, тағы да басқа осы бағыттарды жұмыстарды орындауға қалалық бюджет есебінен қаржы бөлініпті. Біз жаңағы өзіңіз айтпақшы, әрқайсысына сол ғимаратқа жапсырылас, ғимарат соғып, сол әжетханасын қарастырып, оны да жоспарлап отырмыз. Қалғандарында бар, орын белгіленген, бірақ жаңағыдай канализация бармаған дегендей, басқа жаңағы насостар істен шыққан, сондай тұрбалардың өзінде ақау бар. Соның барлығын енді жөндеп, оны да ретке келтіру үшін қалалық бюджеттен 113 миллион қарастырып отырмыз. Бұл қаржыландыру жоспарына енді бұл іске асады. Ал қалада тазалық мәселесі әңгіме өзегіне арқау болды. Алдағы уақытта арнайы бригада құрып, талайғы оны күтіп баптау жұмыстарына жергілікті тұрғындарды тарта отырып жұмыс жасамақ. Ұйымдастырылатын тазалық жаңағы күтіп ұстау, су құю жұмысы ол. Мысалы ертеңгі күні жаздың күні аптап ыстық болған кезде 50 градусқа көтерілген кезде ол субота воскресенье құйған судан ештеңе қалмайды ол. Ол ары барса бір екі күнге жететін шығар, кейін ол солып қалады. Ал сол үшін шешім қабылданып сол жергілікті жердегі тұрғындар 45 адамнан әр секторда 45 адамнан бригада құруды жоспарлап отырмыз. Электр энергиясының қымбаттауы қала тазалығына жергілікті тұрғындарды тарту мәселесі де бүгінгі кездесуде көтерілді. Осы және өзге де сұрақтарды тыңдаған қала әкімінің орынбасары көтерілген мәселелерді бақылауға алып жұмыс жасайтындығын жеткізді. Түркістан қаласынан Жандос Семер, Медет Пірәлі, Тұран Түркістан.